Сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрлан қалам. Бүгін біз достар Алан Беккердің керемет стикмандар туралы анимациясын қарауда жалғастыратын боламыз. Достар, біз бірге бұл анимацияның уже 15 сериясын қарап сақпыз. Достар, егер де 15 серияның бәрін қараған болсаңыздар, лайктарыңыз бастыңыздар және комментарий жазып кетіңдер қараған болсаңыздар. Ал бүгін достар, біз әрине жалғастырамыз 16 және 17 бөлімдерді қарайтын боламыз. Ал давайте достар, кеттік. Кеттік ал достар. Вау. Музыка кәдімгідей айдап отыр мында. Бұл бөлім қызық болайын деп тұр достар. Е, достар. Басқа өлең десек бітті ну. Кет шығарды. Кет шығар, ба, мешать етпеш. Мен жасай музыканы. Я тут диджей дейсің де. Кесірін келтірді оналар бәрлігі оған. Кетіндер бар әше. Мен мін тұт бәрін музыкант, сіздер емес. Но жынданды өші. Ұрды өші, ё-майо, кетіндер бар деп. Шиуна, шиу де түсіметір. Каналар өздерін түкінде сайтын бар. Креатив тонит кеналар. Ал. Ё-моё, тауқ. Но түсінбей отыр. Ё-моё. Достар, лайк, бұл серия топ екен. Ема, достар, ну кам. Ё-моё, базар жоқ. Мен, алар кәдімгі. Дискотека жасайын деп отқан сияқты оналар. Я сам да детский музыка ларгасит, блин. Шынмен де Майнкрафта нотблоктарымен музыка жасауға болады ғой, егер де білмейтін болсаңыздар. Мен бәріңіз білетін болсыңдар бірақ. Так, не істейін деп жатыр бұл? Что-то грандиозный бірдеңе жасайын деп отырған сияқты ғой. Воу, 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 воу. Мыналарда тоже. Дима. Ну тауықтың не істеген енді. Достар, мен не реакция сайтын білмеймін бұл анимацияға, өйткені мұнда үндемей отыратын анимация бұл. Келесі серияда кішкене болсын, басқаша бірдеңе болатын бар деп ойлаймын енді. Жо, жақсы саған прям музыкасы, музыкамен даже. Өте қиын жұмыс қой бұл негізі. Трезубец нерсе деп жатыр. Йоға. Апгрейд жасады ма? Не істейін деп жатыр? Тағы да музыка жасайын деп жатыр ма? Тон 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 тон. Әуелі енді бәріңіз білетін шығарсыздар.
Ема. Ё-моё. Гитара. Катырган на жерін, конечно. Я достал жоқ, на серия топ просто. Ин жақсы серияларын бір сияқты осы. Алдыңғы серия тоже дерсі көп негізді. Бірақ, білеу, каждый серия сайын күшті олай берема бір дерем. Но ұйықтай алмай атыр дейсің, да? Ё-моё! Ұйықтайыншы болды дейсің, да? Все, біткен сияқты походу на серия. Hey guys, thanks for watching. Достар, 16-шы бөлімді қарап болдық. Маған өте нат бұл серия. Я, бұл серияда ондай қатты реакция олмаған бор. Менде өткені мұнда көбінесе тыңдау керек болды музыканы. Сол үшін мен көп сөйлеген жоқ. Сіздерге де кішкене қызықты болсын деп, сіздерді тыңдасын деп. В общем, маған серия ұнады реально. Білістіре мұндай анимацияны жасау дейтін бұл просто, достар, титанический труд бұл дейтін. Осындай анимацияны жасау, еще музыка мен ана бағанағыдай сәйкестендіру. Мен өзім аниматор ретінде сіздерге айта аламын, бұндай анимацияны жасау дейтін сіздерге бір апта емес, екі апта емес, білмеймін, бірнеше айларға созылады мұндай анимация жасау үшін. Сол себепті мен өте осындай анимациялардың еңбегін, конечно, мен бағалаймын. Сол үшін әрине лайк басам, и және достар, егер де Алан Бекердің каналына тіркелмеген болсам да тіркеліп кетіңіздер. Білемін, я, біздер өте азбыз, ода 13 миллион подписчик, конечно, бірақ өзден еңбегін ақтап жатыр ол, өйткені мынандай просмотрлармен, қара мысалы, на видео 61 миллион просмотр жинаған. Бұл айту мүмкін, слишком көп просмотр сияқты ғой мынандай видеоға деп, бірақ өздеріңіз ойлап қараңыздар, мынандай анимация осындай кәдімгі әрбір детальна мән берген, кәдімгі каждый кәм звукқа дейін, каждый. Так что 61 миллион просмотр, мынандай менің ойымша өз мен ойымша мында өз просмотрын ақтайды деп ойлаймын осы еңбек. Сол үшін мен тек лайк баса аламын мұндай аниматорларға. И біз осы келесі серияға кеттік. 17-ші бөлімді давайте көрейік, ал кеттік. Мен уже келесі бөлімді мен ойымша көп сөйлеуге тырысатын боламын енді. Ал давайте достар, 17-ші бөлімді қостық. Мында короче билд батл сияқты, мен ойымша олар типа стройка жасайды бір минутқа. Мысалы 4 минутта олар бірден салу керек та, соған қарағанда. Мысалы ох дей, мынандай бір нені салу керек та олар, техниканы. Давайте көрейік, ал қызыл қалай салып жатыр. Қызыл обсидиандармен салып жатыр да. Қайдағы обсидиан? Обсидианға еще ұқсамайды ғой басқа. Ей, көрейік, давайте көрейік, давайте. Вау, базар жоқ. Күшті көремін мұндай майнкрафтта редстоунмен бірден жасайды ғой, прям кайф қой кәдімгі. Не істеп жатыр бұл? Болды, бітті уже. Ұйықтап қалды ғой кәдімгі. Ок, все, давай, кім салды екен, кім қандай не салды. Базар жоқ, базар жоқ, бұл вообще күшті екен. Так, мынаны көрейік, ал вау, ну қозғалатын сияқты ғой даже. Оскар, мә саған басты сыйлық, саған. Йо, билеп жатыр. Фортнайттың биінде билеп жатыр. Эй, динамит, неге лақтырды аналар? Билеген үшін лақтырып жүрді ма, жынданып? Той дейді, ойыншықтар, ойыншықтар әлемі, да? Той робот. Ух ты, мен бұны білем ғой. Естерінде бар ма, ну погоди, мультигіндағы неге ұқсайды роботқа, білесіздер ме? Кім біледі, комментарий жазып кетіңдер. А, қорқынышты, бір робот болды ғой.
Так, 5 минут осын жасау керек та оларға. Ұйықтамашы ішті, өзін ұрып атыр. Қайта ұйықтап қалды. Робот салып атыр барлығы. Сары не салады екен, көрек ал. Болды бітті, тұр давай. Оп! Чё? Вау! Базар жоқ, но күш жасаған сары. Қалғандар не салды екен, көрек ал. Ну олай екен. Жоқ! Қайда кетіп қалды ол? Ааа, далаға кетіп қалды ма? Йо-майо! Да-ну! Базар жоқ. Ема, достар, бұл пасторек ең самый лучший сияқты мен әмші. Ең, я, дұрыс, я, награда, дұрыс тал. Э! Йо, маған атынан қуып кетті аналардың кәдімгі. А, кеч, аналар мен сүнбейді, короче. Ұтқан адамды мен сүнбейді, вообще, мен сүнгенім бойынша. О, аюды салу керек. Осы мен, кстати, билд батлға бірет қатыстым тоже Майнкрафтта, бірақ шөті мен салғаным онша емес пұлтшыны керек. Мен оңдай пастурек жағынан керем беспін енді. Мұнда біреуінен үйрелін жөттер жасап атыр оқам. Исушитель шығарып атыр анау. Эй, шығарма, баспа! Исушитель шығарып... Эй, жоқ, керек емес! Керек емес! Бро, неге шығарып оны? Қуасын сенде! Брат, қуасын сенде. Ка, бәрін естін пастройкасын жарады оны. Естімей атыр ма не, алар да тау? Вау, мұн күш шыққан рейіні. Так, келесін көрек ал. Ананды алып кетті. Қайдан салып жат орында. Кәрі жарып түсет бәрін де, исушитель. Ема! Базар жоқ. В общем, достар, біз қарап болдық. Маған 2 серияда ұнады, бірақ әрине 1-ші сериясы, бана 16-ші сериясы реально мықты болған сияқты. Қалай қарайсыздар? Жазып кеттің комментария, қайсы сериясы көбірек ұнады? 16 ма, немесе 17 ма? Маған көбінесе 16 ұнады. Өйткені, қанша жерден мен ол серияда көп сөйлемесем де, қанша жерден анда... Бірақ ану реально кәм қиын серия болған сияқты да, ана серияны реально көбірі саған сияқты олар мына серияға қарағанда. Өйткені мына серияда кішкене попроще болды. Бірақ мына серияда тоже қиын жерлер бар. Мысалы мен мына анимацияны оңай деп айта алмаймын. Мысалы бағанағы роботтың анимациясы. Мысалы осы анимация оңай деп айта алмаймын. Бұны бәрін қозғалтуды айтшы. Блин, достар, мұны қанаш қандай күш жасаған мынаның артында. Вот осыған реально лайк, вот осы роботқа реально осы роботтың анимациясын жасаған кәдімгі. Короче, достар, Алан Бейкер дейтін білесіздер кім екенін. Ол керемет жасайтын аниматор, сол үшін не шығарса да по-любому шедевр шығады, сол үшін мен әрине лайк басам. И, достар, сіздерге де, короче, ссылкасын оригиналын описанияда қалдырам, қарап кетіңіздер. В общем, егер де сіздерге мен реакциям ұнаса, мен арнама да тіркеліңіздер, өйткені мен арнамда да Майнкрафтқа қатысты видеолар шығады, летсплейлер, неше түрлі реакциялар Майнкрафтқа. В общем, тек қана Майнкрафт емес, біз басқа ойындарға да түсіреміз. В общем, иә, көп сөйлемей видеоны аяқтайын. Сіздермен бірге болған қалам, сау болыңыздар.